Баршаңызга сәлем. Сіздерге құмырсқа жайлы көп деген қызықты мәліметтермен бөліспекшімін. Құмырсқалар әлемдегі ең көп тараған жәндіктер. Олардың көпшілігі соншалық бір адам басына миллион құмырсқа келеді. Сондай-ақ олар жер бетіндегі ең көне жәндіктердің қатарына кіреді. Ғалымдардың айтуынша, алғашқы құмырсқалар 100 миллион жыл бұрын өмір сүрген. Жер шарында құмырсқаның 8800 түрі бар. Құмырсқаның ең жақын туысы ара. Ең кішкентай құмырсқалардың ұзындығы 0,7 сантиметр болса, ал үлкені 5 сантиметрге дейін жетуі мүмкін. Олар өздерінен 10 есе ауыр затты көтере алады. Құмырсқалар өте ақылды жәндіктер. Олардың миы 250 мың жасушадан тұрады. Бұл жәндіктер күніне 5 сағат қана ұйықтайды. Құмырсқа қышқылы медицинада қолданылады екен. Одан жасалған дәрілер мен сүйек, тамыр, буын ауруларын емдейді екен. Ұйымда әрбір құмырсқаның өз міндеті және мамандығы бар. Яғни, аталығы патша, аналығы патшайым, жұмысшы құмырсқалар, солдат, бөпе, барлаушы, аспашы, жауынгер, құрылысшылар, күзетшілер, тасымалдаушы құмырсқалар болады екен. Құмырсқалардың орташа өмір сүру ұзақтығы 30-90 күн. Бірақ олардың кейбіреулері 30 жылға дейін өмір сүреді. Соғыс құмырсқалары деп аталатын бұл жәндіктердің түрлері жолында кездескен барлық тірі жандарды өлтіріп тастайды. Олардың тіпті арыстанның өзі қашып кетеді екен. Егер құмырсқа жұмыс істемесе, ол илеуден қуылады. Мексиканың танымал тағамы эскамола ол құмырсқадан жасалады екен. Оның 1 килограммы 90 доллар тұрады. Және де құмырсқалардың жұмыртқалары дәмі балық уылдырығына ұқсас. Оны көбіне Азия елдерінде қуырылған немесе тұздалған түрінде тамаққа қосады екен. Құмырсқаларды зерттейтін ғылым мирмекология деп аталады. Қазақта құмырсқаның илеуін бұзба жаман болады деген сөз бар. Егер де аяғыңыз ауыратын болса, құмырсқаның илеуіне барып аяғыңызды қойып отырсаңыз, құжынаған құмырсқа сіздің аяқтарыңыздың ауырған жерін шағып, арам қандарын сорып алып, сіздің аяғыңызды емдеп жазады екен. Құмырсқалардың адамзатқа тигізер пайдасы өте шексіз екен. Құмырсқа адамдардың бау-бақшасында еркінсіп, дәнді дақылдарды ойрандап жүрген зиянды жәндіктердің барлығын құртады екен. Олар бір айдың ішінде бір футбол алаңындай жердегі жәндіктерді түгел теріп жеп жоқ қылады екен. Міне сіздерге осындай керемет, қызықты құмырсқалар туралы көп деген мәліметтермен бөлістім. Сіздерге аса лайк басып, комментария жазып кетсеңіздер болады. Және де каналға тіркеліп кетіңіздер. Сау болыңыздар!